Алдымен жилерді жаңалықтары. Қазақстан президенттігіне әйел адам түсіп жатыр. Үміткерлер арасында бір әйел адам бар. Орталық сайлау комиссиясы 26 сәуір күні өтетін кезектен тыс президенттік сайлауға түсіп, өз бағын салмақшы болып отырғандардың тізімін жариялады. 3 наурызда 5 үміткер өз-өзін ұсынды. Біреуі әйел. Олар Софиолла Халевалы Альжанов, Лимана Қойшиева, Бахыт Төлегенұлы Абдукаримов және Сухраб Аминжанұлы Мырзашев. Сондай-ақ сәрсенбі күні коммунистер съезін өткізіп, президенттікке өз үміткерлерін айқындап алды. Ол 68 жасар Тұрғын Сыздықов. Сайлау науқанына арналған бейнематериалды назарларыңызға ұсынамыз. Орталық сайлау комиссиясы хабарлап отырғандай 5 үміткер өзін өзі ұсынып отыр. Олардың барлығы қарапайым азаматтар. Арасында бір әйел бар. Орталық сайлау комиссиясы мүшелерінің айтуынша, оларды әзірге үміткер деп атау мүмкін емес. Өйткені олар еліміздің 11 өңірінде қол қойылған қағаздар арқылы қолдауға ие болулары тиіс. Содан кейін лингвистикалық комиссия арқылы мемлекеттік тілді меңгеру мәселесі бойынша сынақтан өтулері тиіс. Және сайлау жарнасын енгізулері керек. Осы орайда лингвистика комиссиясының төрағасы Мырзатай Жолдасбеков биылғы президенттік сайлауға ниет білдірушілердің қатарында өткен жылдағыдай үй шаруасындағы адамдар болмаса дейді. Бір кісі пойызбен Алматыдан кетіп баратыр едім дейді Павлодарға. Астанаға келді. Ойбой, мен қайда баратырмын? Президент сайлауға кетіп қалыпты ғой, мен барып сайлауға қатысам деп сіздердің алдыңызға келіп отырмын деді. Бір кісі енді әйел адам, таңертең шай ішіп отыр едім дейді. Шай ішіп отырып, бір кезде есіме түсті. Ойбай, президент сайлауы жарияланып еді ғой. Мен неғып отырмын? Баруым керек деп мен алдарыңызға келіп отырмын деді. Бір кісілер, мен топ бастайтын көсеммін. Менен асқан адам жоқ Қазақстанда. Мен ғана президент боламын. Деп келді. Ал қызылдардың ұсынып отырған үміткері де өз қызметін қарапайым темір ұстасы болып бастаған. Бүгінде коммунистер партиясынан президентке ұсынып отырған Тұрғын Сыздықов Ақмола облысында мемлекеттік қызметте істеген. Соңғы кездері облыстық мәслихатта бөлім меңгерушісі болған. Судай жаңа үміткер өзіне артқан үмітті қобалжып қабылдады. Сіздердің сенімдеріңді қалай ақтаймын деп қобалжып тұрғанымды көріп тұрсыздар. Үлкен міндет, үлкен маған артып қойдыңыздар, ал енді ойлайым, сіздермен бірге осы үлкен жұмысымызды абыроймен атқарып. Съезд соңында Қазақстанның коммунистік халықтық партиясы өз үміткерін айқындап алған соң партияның әнұранын айтты. Әсел Мәбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.